Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Расыл, және де бүгінгі ойында біз Free Fire жалғастырып жатырмыз. Достар, міне, бұл веб камера емес ешқандай да. Мен анау мына астта Free Fire тұр, міне, көріп тұрсыздар. Мен оның шеке жағында тұрмын, асты жақта тұр ол. Сол бүгін біздер дейтін жай камерадан қостым, осындай бір камера. В общем, шекесінде тұр, көріп тұрсыздар. Және, достар, бүгін керемет ойнайын деп тұрық. Майнкрафт, ойбай, Free Fire'ды Майнкрафт етіп ойнаймыз, достар. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Алдын ала, сондықтан алдын ала, достар, арнаға тіркеліп деп, мына қызыл «подписаться» деген кнопка тұрады осы жерде, астына ашып қалсаңыздар, соны деп басып, сұр қылып жібересіздер. Сосын, достар, қасына кішкене деген колокольчик шығады, қоңырауша, соны да басып қоясыздар. Сол кезде дұрыс болады, достар. Және де лайк басып, және де әдем әдем комментарийларыңызды жазып кетіңіздер, достар. Ондай болса, достар, біз видеоға кеттік, бастаймыз. Так, достар, біз қай жаққа түсеміз? Давай, бүгін де біздер дейтін, достар, әрине, достар, оңай болмайды. Сондықтан біз мынау бір анау аяқ жақтарға түсе берейік, әйтсе бізге дейтін қиын болады, достар. Так, біздер дейтін, давай, анау су жаққа түсейік. Бізге дейтін сол жақта оңай болады, достар. Әйтсе мына жақ дейтін опасен, мына жақта өлтіріп тастайды бізді дейтін, өйткені біз Майнкрафт ретінде ойнап жатырмық. Бұны арнайы бір программамен жасадым. Майнкрафт ойнау дейтін қиын, достар. Сондықтан біздер дейтін мына жаққа түсеміз. Алдын ала, достар, лайк басып, комментарийларыңызды жазып кетіңіздер. Және, достар, керемет керемет комментарийларыңызды жазып кетіңіздер. Және де лайк басып, комментарий жазып, комментарий деген қайталай бердім ғой мен. Достар, подписаться етіліп, комментарийларыңызды жазып кетіңіздер. Достар, так, мына жаққа, ох, достар, ебой, достар, алдын ала бірден тастаған ғой. Ебой, жынды, жынды, достар, мынандай бірдеңе шығыпты, осындай жынды осы біреу. Міне, ана дробаш тастап кеткен ғой, достар, қарасаңдаршы. Достар, мынамен ауыстырып алайық мынаны дейтін. МК бар, достар, бізде дейтін. Енді АК емес, бізге дейтін дробаш керек. Дробаш, дробаш жоқ жерде бізде дейтін не бар? Дробовик, ПП. Бізге ПП-ның керегі жоқ, достар. Бізге мынаны аламыз, өйткені бізде дейтін осы дробаш және де МК бар. Кеттік. Ал, достар, мына қиын болып жатыр маған дейтін, өйткені мен дейтін Майнкрафт ойнап жатырмын. Достар, Майнкрафтта ойнау аса оңай емес. Бронежилет киіп алдық, бронежилеттің өзі көрмей жатыр. Үшінші сумка, үшінші сумка алдық, достар, біздер дейтін. Және, достар, бүгін дейтін, а, достар, сіздерге айта кететін, бүгін рейтинг түсті. Мен платинадан сервер 3-ке түсіп кеттім. Сол түсіріп тастады бүгін дейтін мені солай. В общем, е, мына жақта адам көру қиын болып жатыр сол. Давай, мынау не? Двустволка ма? Ол да керек болып қалады, достар. Жақсы, дәлдегенге жақсы. А, сковородка керек, достар. Сковородка не үшін десеңіздер, так, достар, біздер дейтін мына жаққа, а, бұл жақта тонап қойдық. Біздер дейтін үстіге шығайық, үстіге шығайық біздер. Мына жақта не бар? О, ой, бронежилет менде де бар ғой, керек емес сенің заттар. А, ПП алып алайық. М40 тағысақ, достар, керек болып қалады, бірақ бізде мықты дейтін дробаш бар ғой. Менің ойымша, осылай жүре берейік болды дейтін. Мынаны тастай салайық, мына екеуінің керегі жоқ бізге. Дробаш оқпен және де автомат оқ қажет, басқа керек емес. Давай, аптечка алайық. О, мынау жынды дәл дейді, достар, қараңдар, жақын дәл дейсің. Тепловой прицел ғой, кәдімгі жынды. Мынандай алдық, МК керек болады бұл. Тек оқ шықпай қойды дробашқа, бәрін тонап қойды. Кетіп түсейік, достар, секіре салайықшы, ештеңе жоқ, өліп қалмаймыз. Давай, мына жақта Ой, мен жынды ұқсап айналып жүрмін мына жақта дейтін. Достар. Ой, ё-моё, мен анау үйге қайтып кіріп бара жатырмын ғой. Жынды ұқсап. Тұр, давай мынау фактори дей ме? Фактори емес бұл әлі. Бір мынау бір үй, в общем. Школа ғой. Школа. Давай осының ішін тонап кетейік. О, бұл дробаш бар екен, бірақ мынадан гөрі мынау артында тұрған дробаш мықты, достар. Мына қиын болып жатыр, достар. Майнкрафтта ойнау деген оңай емес. Төрт бұрыш қой. Кәм жынды. Жынды атсасын. Лайк басып отырыңдар, лайк. Смело ғой, так. Достар, смело лайк басып отырыңдар, смело. А, енді Clock Tower'ға бармай ақ қоям ау, достар. Өйткені мынада Майнкрафт еще та неде Clock Tower'да адам дейтін қыпырлап жүреді, достар. Неге десеңіздер, өйткені ол жақта дейтін өздеріңіз білетіндей автомат дейтін жетеді, достар. Сол үшін сол жақта жүреді. Достар. В общем, айта алмай тұрғаным. Так, достар, біздер дейтін давай кеттік. Қорықпайық ештеңеден. Тоқта. Мына машина, жүрмейтін машиналар ғой. Ой, бұны керек емес маған. Глушитель алып алайық, достар, керек болып қалады. Глушитель. Күте тұрыңдар. Мынаны тастап тастайықшы. Үстінен қойып алайық, мынау жынды, достар. Глушитель. Мықты атасын. Оқ алдық. Мына жақта не жатыр? А, скар ма? Бізге скар керек емес, өйткені бізде МК-ның мықты скині бар, достар. Оның ондай керегі жоқ. А, ППО алып қойыппын ғой. ППО керегі жоқ бізге дейтін. Үшінші бронежилет. Алайық, граната. Ой, лақтырып жіберіппін ғой. Бізге бұл ештеңе керек емес. Кеттік ал, достар. 18 адам қалыпты менен кейін, достар. Ебой, үшінші сумка менде де бар, достар. Оны алудың керегі жоқ. Бағана ана біреу тастап кетті емес па? Мына жақта не бар? Бұл жақта ештеңе жоқ, достар. Аса қажетті ештеңе жоқ. О, автомат жоқ. Достар, тек достар, ёптік. Ё-моё, достар. В общем, бағанағыдай дробаш тастап кетіп қалыппын мен, ана біреумен ауыстырып жынды ұқсап. Ё, басым деген. Қаяқ? А, міне. Ух. Дробашымды алып алайын. Мынаны алып қойыппын ғой жынды ұқсап мен дейтін. Мина керек болады, тұра берсін. Ай, кеттік ал. Бұларды тонап қойдық. А бағана үйге барайық, достар. Мен дейтін жынды ұқсап дробашымды ауыстырып жіберіппін ғой М5-пен. Чёртский автоматпен. Чёртский автомат қой. Аптечка. Аптечка керек болады, достар. Жаным азайып қалса тағы. Кеттік ал. Достар. Мына жақта не бар өзі? Ой, дым қалдырмапты ғой, мешоктар десе. Қалдырмайсыңдар ма кішкене бізге де дейтін. Дым қалдырмайды осы біреулер. Мешок. Мына осы күшейте алады. Күшейтіп. Достар, кеттік ал. Мына үстіне шығайық. Ойбай, үстіне шығайық деп қойған сондықтан. Мына үйде не бар? 4х прицел. Бізде қандай? А, тепловой прицел бар. 4х прицелдің керегі жоқ бізге дейтін. Біз дейтін ондай қолдамаймыз. Давайте, в общем, мына жаққа не істеуім? Мына үстіне кірейік, достар. Мына ішіне. Мына ішіне кірейік. Ойбай, бірдеңе басылып кетті. Достар, бірдеңе басылып кетті. Қазір. Мына жақта адам жоқ па? Осы жақта адам жүреді. Ой, мен зонаның сыртына шығып бара жатырмын ғой мен дейтін. Кеттік, ондай болса біз зонаның іш жағына. Картада қай жақта жүрміз біз? Жақындап қалыппыз. Мына жақта данжер бар екен. Данжер болса данжер, бір оққа жеткенше ол бітіп қалады біздер дейтін. Еще ақымақ ұқсап аяқ бармаймыз ғой біз. Мен кірмей тұрып бітіп қалды данжер. Грипп. О, грипп бар екен мына жерде, достар. Грипп алып алайық. Грипп керек болады қазір. Достар, адам жүр ана жақта. Чот. Бір жерім жыбырлап жатыр, достар. Мынау тепловой прицел. Дәлдік. Так, қаяқта жүр анау? Шикол бергеш не? Сырттан арттан атып тұрсың сен дейтін. Атып тұр ғой дәлдіп. Миын шашып тастаймын. Таппай жатырмын чё-то, достар. По идее, ол маған атқан жоқ. Білмеймін енді кімге атып жатқанын. Так, кете берейік. Ойланып тұрмын чё-то. Біреу жүр ма деп қоямын. Дәлдеп қарайықшы. Ешкім жоқ, достар. Так, кете берейік. Зона ішіне кіріп алсақ болды, зонаның. Зонаға келіп қалса өлеміз әйтпесем. Так. Мына жақта ешкім жоқ па? Достар, ананың ішінде бір адам болуы мүмкін. Енді білмеймін. Тонап кетті ме екен или. Дай мен дроваш болып кірейін. Біреу қарап отқан шығар. Ешкім жоқ, достар. Ешкім жоқ екен. Бұл жақта дейтін. Кет берейік. Ешкім жоқ болса. Соңына ішіне кірсек болды, достар, бізге дейтін. Кеттік ал. Йоп. Тек. Енді Clock Tower'дың ішінде дейтін атысу оңай емес, достар. Clock Tower'да дейтін адам көп болады ғой. Не дегенмен, достар. Көрейік енді. Біреу жүр, достар, аяқта. Тай дәлдеп миын шашып тастайық. Давай, давай. Хедшот, хедшот. Ат, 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 ат. Достар, анау дейтін өлмеді. Аптечка алып жатқан шығар мынау. Мә, хедшот. Өлтірдім, достар. Енді ол жаққа барудың керегі жоқ, өйткені қазір бізге дейтін барғанда біреу келіп қалуы мүмкін. Мә, достар, әрең өлтірдім. Дәлдеуді қиын, өйткені мына жақта Майнкрафт қой не дегенмен. Енді көзім жақсы көргеннің арқасында не істедім? Таптым. Достар, тоқтаңдаршы. Мынау тасқа не болған? Так, оның керегі жоқ бізге. Кете берейік. Так. Бірақ, достар, не деген ойын енді қорықпау керек. Давай кете берейік. Енді адам алдымнан адам шықпай жүрмесін. Бағана бір қызыл көрсетті ғой, адамның несін, бейнесін көрсетті, достар. Енді білмеймін. Білмей тұрмын. Бағана адам емес па анау? Йо, достар, мына жақта дейтін адамдар жүр екен. Екі адам атысып жатыр. Мына жерде ма қаяқта атысып жатыр? Мыналар дейтін. Білмеймін, достар, таппай тұр. Ничего, кетерік. Біз керек емес олардың несі атысқаны. Өліп қалсақ та жүреміз, сосын ұтылып қалып ұят болады. Ұтылмау керек. Былай отыр. Мынау не тағы? Ух, стена. Стена Қолданып отырайық осы жерде. Давайте былай кіріп алайық біздер дейтін. Не бар бұл жақта, онша зат жоқ. Кіре берейік. 3-ші шлем бізде бар. Мұны ауыстырып не аламыз бәрібір. Ох, ё-моё, достар. Соңына келе жатыр екен. Жыбырлап жатыр чё-то. Алдымда адам шығып қалмасын. Секір, шық, жүгір. Тез бол, мешок. Тез, тез, давай, давай. Осы жерге тығыла тұрайық, достар. Адам келіп қалмасын. Ана сколды қараңыздаршы. 4 бұрыш бірдеңе болып тұр. Не деген Майнкрафт. Давай. Ешкім жоқ па? Ешкім жоқ сияқты, достар. Шыға берейін ба? Жабарлап жатырсың. Давай сумканы алып мынаны тастай салайық. Керек емес заттарды. Не бар тағы да керек емес. Бізге дейтін. Болды, басқа неміз. Біздерден пистолет тастаймыз дедік па? Пистолет тастай салайық. Пистолеттің керегі жоқ бәрі бізге дейтін. Ана ішінде ешкім жоқ па? Достар, 2 адам қалыпты, ё-моё. Абайлау керек енді. Ойбай, ана жіберіп па? Абайлағанда енді, білмеймін, жеңе алмайтын сияқтымын мен ойымша. Өйткені мынау дейтін қиын, достар. Майнкрафтта ойнау деген қалай-қалай уже. Ё-моё. Ёп. Дайынан кіріп алайық. Артта ешкім жоқ әйтеуір. Артта ешкім жоқ болса болды, достар. Так. Так, кім бар? Мен ешкім көріп тұрған жоқпын былайша, достар. Мен дейтін ешкім көріп отқан жоқпын. По идее, олардың біреуі, достар. Біреуін көрген сияқтымын, достар. Анау тастың артында біреу отыр, по идее. По идее, отыр, достар, мен көріп тұрмын. Так. Ойланып отырмын, четко зонаға кірейін десем. Ана шығып қала ма деп қорқып тұрмын. Енді өліп қалуым мүмкін ғой. Зонаға да аз ғана секунд қалды, достар. Достар, таптым оны мен. Ау, ё-моё, достар, ол өліп қалыпты. Бағана бір адам қалғанда өлтіріп тастаған ғой. Ё-калымына, достар. Мынау жаман атысатын сияқты. Қараңыздаршы. Қаяқта анау? По идее, тастың артында отыр, достар. Ол, по идее, тастың артында отыр. Давай дробаш дайындап тұрайық. Енді қорқып тұрмын. Тастың артында отыр анау, достар. Мен біліп тұрмын ананы. Давай топ один алайық. Енді білмеймін, Майнкрафтта енді қиын болады 4 бұрыш болса. Бісміллә. Давай атыс. Ойна, мысықтың аты шыға берді ау. Ода шаруам жоқ бәрібір. Давай, давай, достар. Ё-моё, достар. Ё-моё, мынау да мықты атысатын адам сияқты, достар. Базар жоқ, достар. Жеңді мені, базар жоқ. Зато, достар, Майнкрафттан топ 2-ге кірдік, еш болмасын. Жынды-жынды, достар. Керемет ойын болды, былайша. Мен өзіме ұнады, достар. Ё, 80 көтеріп берген ғой, достар. Жынды-жынды, базар жоқ. Әдемі. Шығып кетейік. Ох, мә, достар. Давай, бол, тез, тез. Достар, в общем, міне, достар, мынау қандай бір киім, в общем, киіп алды. В общем, достар, давайте, қош сау болыңдар. Сіздермен бірге болған мен, Ерасыл, және де мына тұрған Тимур.